Қайғылы жағдай. Арал ауданында 4 балықшы суға кетті. Оқиға өткен тәулікте Қамбаш көлінде болған. УАЗ маркалы автокөлігімен мұз үстіне шыққан балықшылар қауіпсіздік талаптарын ескермеген. 9-7-90 сағат жергілікті уақытпен 7:30. Мына машинаның батқан жері қалың мұзбен қатып қалған. Соны қазір сүзгі жасау үшін ойып мұзын алып атырмыз. Негізінен автокөлік салонында 7 адам болған, оның үшеуі көліктен өздері шығып үлгерген. Іздестіру жұмыстарының нәтижесінде УАЗ автокөлігі 7 метр тереңдіктен табылды. Құтқарушылар суға батып кеткен 4 адамның мәйітін бүгін таңертең мұз астынан шығарды. Олардың ең үлкені 47 жаста болса, ең кішісі 26 жаста. Көл бетіндегі мұздың қалыңдығы 25 сантиметрді құрап отыр. Жалпы құтқару жұмыстарына 7 техника мен 27 адам жұмылдырылған.